Сапасы жоғары әрі көл көсір астық жинау үшін қазірден тер төгу қажет. Солтүстік Қазақстан облысында ылғал жабу жұмысы қарқын алды. Тұрғындарға өзге автобустармен қатынауға тура келеді. Мамырдың бірінші жұлдызынан 22М қоғамдық көлігі жолаушы тасымалдауын тоқтата. Халыққа жақын жұмысқа мығым басшылардың бәсекесі. Облыс орталығында үздік ауыл әкімі конкурс өтті. Солтүстік Қазақстан облысында ылғал жабу жұмысы қарқын алды. Маңызды іске Аққайың ауданындағы Астраханская серіктестігінің мамандары кеше кірісіпті. Мамандардың қарқыны жаман емес. Бір тәулікке жуық уақыт ішінде борына тіркеген бірнеше техника жүздеген гектарда ылғалы жапқан. Шаруа күндіз де түнде де жүргізіледі. Агроқұрылым басшылығы егіс жұмыстарына дейін дән сіңірілетін алқаптың бәрін қамтуды жоспарлап отыр. 7343 гектар егеміз биыл. Оның арасында бидай бар, ешмен бар, сосын рапс, зерносмесь, семечки, чечевица, кукуруза. В общем, как донник, енді биылдан жаңадан неге кормовой егіп отырмыз. Егіс жұмыстарына майдың бесінен бастап кірісеміз. Қазір дихандар бір оқпен екі қоян атып жатыр десек болады. Танапта жүйткіген техника ылғалы жабат, әрі егістік жерді тегістей. Оны мына кадрдан анық байқаймыз. Жолдың оң жағындағы алқап теп-тегіс, ал келесі бетінде толқын бар. Маңызды шаруа тегеурінді 9 трактордың көмегімен тындырлады. Олардың дені жаңа. Жаңаның аты жаңа. Мына класс тракторы алқаптың үстінде оп-оңай жүріп келе жатыр. Арттағы борана да жақында сатып алыныпты. Оның ұзындығы 19 метрді құрайды. Өзінің ерекшелігі де бар. Тегеурінді трактор қосарланған борананы тіркеп алыпты. Мұндай дүние алқапты оңай тегістейді. Нәтижесінде егістік жердің беткі қабаты тез құрғайды. Ал төменгі жағында ылғал сақталып қалады. Осы орайда жалпы өңірге қатысты ақпармен бөлісейік. Қазір облыстың Мамлют, Жамбыл, Қызылжар және Мағжан Жұмабаев сынды аудандарында ылғалдылық көрсеткіші көңілден шығады. Қалған аудандарда деңгей өте төмен. Осыны алға тартатын саланың білікті өкілдері шаруалардың бәрін іске кірісуге шақырады. Айта кеткен жөн, ылғалы жабылған танапқа тұқым себілгесін минералды тыңайтқыш сіңіріледі. Топырақта енді былай көрінбейді ғой, бірақ семенамен неткенде оны қараймыз, қалай жатып жатқанын, неше қай жерде жатқанын, соның бәрін көреміз удобрениені. Сосын ол мынандай міне жерге жатқанда ол тез еріп кетеді, мынандай немен су жерге, су болған жерге, соған и тез сіңеді. Астықтың өсуіне септеседі. Биыл облыста 200 мың тоннадан астам минералды тыңайтқыш қолданылмақ. Асаға жетті өнім 3 миллион гектарға сіңіріледі. Дихандар ауыр жұмыстан қашпайды. Олар мол әрі сапалы өнім үшін күн түн еңбек етуге әзір. Бәрінің арманы дер кезінде жаңбырдың жауғаны. Пасенөйден өткен кейін жаңбыр жауса, өте бізге жақсы болады. Сол енді күтеміз, енді болар, енді Алла қаласа, енді жауар уақытында жауса, егінде болады, нанда болады, бәрінде болады. Қазгидромет өкілдері дихандарды қуантарлық ақпармен бөлісті. Синоптиктердің сөзінше мамыр айында сәуірге қарағанда жауын шашының мөлшері артық болады. Тіпті кей жерлерде нормадан көп жаңбыр жауады. Байболат Бектемірұлы, Вадим Одарисов, МТРК. Облыс орталығында жылу беру тоқтатылады. Бұл іс бүгіннен бастау алды. Бірінші кезекте жылудан көп қабатты үйлер ажыратылады. Кейін кезек мектептер мен медициналық мекемелерге келіп жетеді. Науқан толықтай 10 күн бойы жүреді. Қала әкімі Руслан Аңбаев тиісті қаулыға қол қойды. Айта кету қажет, жылу беруді тоқтату үшін облыс орталығында ауа температурасы қатарынан 3 күн бойы 10 градустан төмен болмауы қажет.
Петропавлда маршрут саны біреуге қысқарды. Мамырдың бірінен бастап 22М автобусы өз жұмысын тоқтатады. Өйткені аталған бағыттың табысынан көрі шығыны көп дейді облыстық автокөлік одағы қауымдастығының төрағасы Галина Семенова. Оның айтуынша, бұл 22-ші маршрутты тоқтату туралы бір жыл бұрын көтерілген екен. Іс кейінге шегеріліп, мәселенің шешімі бертін келе шығарылды. Маршрут действительно самой низкой рентабельности. Расыменде бұл маршрут тиімсіз болып тұр. Демалыс күндері жолаушысы тіпті аз болады. Кірісі төмен. Тапқан табыстың өзі жүргізушілерге жөнді жалақы беруге мұрша бермейді. Жанар жағармай алуға тіпті жетпейді. Бұл мәселемен Юрий Сиваш жақсы таныс. 22М автобусын жүргізіп жүргеніне бірнеше жыл болыпты. Жолаушы қатарының кемігенін растап отыр. Последнее время уже как бы пассажиропоток слабый. Соңғы уақытта жолаушы қатары сиреп кетті. Солярка алуға ақша жетпейді. Қосалқы бөлшектердің бағасы көтеріліп жатыр. Ал машинаны уақытылы жөнде отыру керек. Оған қоса төленетін жалақы да мардымсыз. Мұнда еңбек ақы төленетін жұмысқа ешкім келе қоймайды. Тіпті жүргізушінің жоқтығынан автобустардың тұралап тұрған кездері де болды. Әрине осы орайда тұрғындардың тарапынан наразылықтың болғаны жасырын емес. Өйткені автобус шықпағандықтан оны күту аралығы ұзарып кетті. 22М автобусының жүрігі тыйылғаннан кейін оның бағыты өзге маршруттарға бөлініп беріледі. Будет изменена схема маршрута движения 24. 24-ші автобустың жүру схемасы өзгереді. Қоғамдық көлік Пестрый көлі тұсынан қозғалып, ет комбинаты аквапарк арқылы өтіп вокзалға жетеді. 24-ші бағыт көтерме сауда орталығына келетін жолаушы санын артыруға септеседі деп топшылап отырмыз. Петропавл ауыр машина жасау зауытында жұмыс істейтін жолаушылар көліксіз қалмас үшін 27-ші автобустың бағытын сәл өзгертеміз. Ол бұрынғы схемамен жүреді, бірақ зауытқа соғып отырады. Осылай біз көліктердің қозғалуын оңтайландырып, жолаушыларға қызмет көрсету сапасын арттырамыз. Галина Семенова Оның айтуынша, 22М автобусы тоқтағаннан кейін қоғамды көлік жетіспей жатса, қосымша автобус тартылады. Бүгінде облыс орталығында 19 маршрут құрылған, 160 қоғамдық көлік бар. Гүлден Сембаева, Қазбек Арықбаев, МТРК. Ел әскеріне ерекше көңіл аударуға жет. Бүгін орталық коммуникациялар қызмет алаңында әскерді даярлаудағы жаңа тәсілдер сөз болды. Қазіргі таңда еліміздің қарулы күштері әлемдегі болып жатқан жайттардан сабақ алып, тәжірибе толықтыруда. Соңғы екі жылда біздер қарулы күштерінің құрылысы және даму бойынша бір үлкен жұмыстар атқардық. Жаңа мемлекеттік жоспарлауға сәйкес әскери қауіпсіздік саласы жөнінде құжаттар қайта әзірленді. Мемлекет басшысымен қарулы күштердің даму тұжырымдамасы бекітілді. Әскери доктринаның қайта жандандыру жұмыстары жүргізілді. Қарулы күштердің құрылымы жетілдірілді. Өңірлік қолбасшылық пен десанттық шабуылдау әскерлерінің жауапты аймақтары нақтыланды. Бір сөзбен айтқанда әскер қайта құрылмақ. Процесс күрделі. Себебі технологиялар күн санап дамуда, ұрыс жүргізу қимылдары да өзгерген. Қазіргі заманғы соғыстар ақпараттық, радиоэлектронды және киберкеңістікте гибридтік түрінде сипат алып отыр. Осындай жауынгерлік қақтығыстардың өзгеруімен құрлық әскерлерінде қазіргі қауіп-қатерлер уақыт сынымен күресу әдістерін қайта қарау және жетілдіру қажет. Тактикалық, жедел және стратегиялық мақсатқа жету бойынша тапсырмаларды тиімді және уақытылы орындау үшін әскерлердің даярлығында жаңа тәсілдер талап етіледі. Қазіргі таңда елде көктемгі әскерге шақыру науқаны жүріп жатыр. Жоспар бойынша бұл шара негізінен ел әскері 18 мың сарбазбен толығуы керек. Бірақ жастардың біразы отан алдындағы борышын өтеуге асығар емес. Бірі тұрғылықты мекенжайынан басқа жерде жасырынса, енді бірі өзге мемлекетті паналап жүр екен. Алдыр Айтбаев, МТРК. Қазақстан азаматының жеке басын куәландыратын құжатта республикада 1994 жылы енгізілді. Бірақ белгілі бір себептермен 74 жылғы үлгідегі паспортпен қалғандары да бар. Ондай жандар бір қатар қызметті алуда төлемдерді рәсімдеу барысында кедергілерге тап болады. Осы орайда көші-қон қызметінің өкілдері құжаттандыру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Жуырда мамандарға 49 жастағы қала тұрғыны келіп жолыққан. Азамат жеке басын куәландыратын құжатты уақытында ауыстырмай созып жүріп алған. Полицейлер оның азаматтығын анықтап, жеке куәлігін әзірлеуге септесті. Жыл басынан бері көші-қон қызметінің мамандары облыстың 7 тұрғынына Қазақстан Республикасы азаматының куәлігін алуға көмектесіпті. Әкемнің ерлігі бізге үлгі. Медицина ғылымдарының докторы Жанбатыр Сартаев батырдың ұрпағы. Әкесі соғыс бастала сала 41-де өз қалауымен майданға аттанған. Содан 45-ші жылға дейін оқ пен оттың арасында жүрген, жеңіс күнін көпшілікпен бірге Берлинде қарсы алған.
Сол соғыс кезінде оғысы бірінші украинский фронтта, екіншінші артиллерийский полкта зенбірекші болады, заряжающий дейді. Соған соныменен оғысы мынау үлкен шайқастарға қатынасқан адам, Курск, Орловский дуга, защита Сталинграда. Содан кейін мынау про освобождение Будапешта, Венгрияның несінеден соларды бәрін құжаттары бар. 20-дан артық алған марапаттары бар. Берлинге дейін жетіп, оғысы соғысты соның 45-ші жылы қайтқан. Өз ерлігін Нұртай Сартаев көпшілікке айта бермеген, мақтауды да жаны сүймеген. Ұлы Жанбатыр Сартаев әкемнің аузынан соғыс туралы әңгімені сирек естейтін біздейді. Бірақ профессор ардагер әкесі жайлы арнай зерттеулер жүргізіпті. Нәтижесінде құнды деректер тапқан. Қазіргі таңда сол құжаттар бір қалың альбомда сақтаулы тұр. Қызыл жұлдызы бар, сосын ол кісіге мына приказдар бойынша орден славы берілген екен, ол приказ бойынша бар, бірақ ол жетілмеген. Сондай қағаздары бәрі құжаттары менде бар, әкемнің газеттерге шығарып, әрбір жерлерге шығарып жаздық ол кісіні, өзінің батырлығын да жазған, ауданға да жазған кезінде. Енді оны былай-былай деп айтуға болмайды, әкеміздің көрген өткен қиыншылық өмірі бізге жастарға тарих ретінде білуіміз қажет. Патриоттық сезім оятамын, мен айтып отырамын. Немерелерімізге мен өзімде төрт немерем бар. Майдангерге Берлинді Будапешті алған үшін және Австрия елі мен Прага қаласын азат еткен үшін медальдар берілген. Соғыстан кейін ардагер туған ауылы орталықта тер төгуге кірісіпті. Ол кезде Пресновка ауданына қарасты елді мекенде азамат өз өмірінің соңғы жылдарына дейін шаруашылықта еңбек еткен. Нұртай Сартаев 83 жасқа толған шағында 86 жылы өмірден өтті. Артында 3 ұлы мен 3 қызы қалған екен. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, МТРК. Солтүстік қазақстандық полицей жауынгерлік атыс қаруынан өткен мергендік сайыста жеңіске жетті. Жеңімпазды облыстық полиция департаменті бастығы Айдын Қабдулдинов құттықтады. Полиция қызметкері Саят Елубаев өткен аптада Павлодар қаласында ұйымдастырылған Алтын мерген 2023 республикалық турниріне қатысқан болатын. Онда полиция департаменті мен арнайы құрылымдардың 12 командасы. Барлығы 80-ден астам қызметкер сынға түсті. Мамандар нысананы әртүрлі қашықтықтан тізерлеп, түрегеп тұрып, және тағы басқа қимыл жасау барысында көзді батқан. Барлығы 11 жаттығу орындапты. Жеңімпаздың айтуынша қарсыластар тәжірибелі болған екен, жақсы дайындалып келген. Дегенмен жинаған тәжірибесінің арқасында бірінші орын иеленіп отыр. Петропавлда үздік ауыл әкімі конкурсы өтті. Сайысқа әкім лауазымында 2 жылдық еңбек өтілі бар, әдеп кодексінің талаптарын бұзбаған әкімдер ғана қатысып жатыр. Конкурс 2 кезеңмен өткізіледі: өңірлік және республикалық. Дәстүрлі облыстық байқау биыл 4-ші рет ұйымдастырылды. Конкурстың мақсаты жұмыста жоғары тәжірибелік, нәтижелілігіне қол жеткізген ауылдық елді мекендерінің дамуына елеулі үлес қосқан үздік ауыл әкімдерін анықтау және көтермелеу. Барлығы 16 үміткер құжат тапсырған, оның үшеуі әңгімелесу кезеңіне өтіпті. Үздік атанған үш әкім бүгін қызметтерінің нәтижелерімен таныстырып, өз жобаларын қорғайды. Солардың бірі Мағжан Жұмабаев ауданындағы Ноғайбай би ауылдық округінің әкімі Эльвира Васильева. В должности акима я работаю с 2018 года. Мен 2018 жылы Ноғайбай би ауылдық округының әкімі болып сайландым. Осыдан 4 жыл бұрын Астана қаласында өткен ауыл әйелдері форумына қатыстым. Форумда мені жасыл технология тақырыбы қатты қызықтырды. Содан шабыт алып, бүгін таза қуат атты жоба қорғаймын. Мақсатым баламалы энергия көздерін ашып, оны өзім жетекшілік ететін ауылдық округте қолдану. Мүмкіндік баршылық. Эльвира Васильеваның айтуынша, қазір жастардың талпынысы көп, оны бір арнаға бағыттай білу керек. Сонда ауылда жұмыс күші көбейіп, кадр мәселесі шешіледі. Жастарды ауылға тарту үшін әуелі интернет қолжетімді әрі сапалы болу керек, дейді округ әкімі. Бүгінгі сайыстың нәтижесі ертең белгілі болады, жеңімпаз республикалық кезеңге өтеді. Айта кетейік, 2022 жылы облыс намысын Аққайың ауданындағы Шағалалы ауылдық округінің әкімі Гүлмира Дабрамирова қорғаған. Ол әкімдердің байқауында үздік әлеуметтік жоба номинациясын иеленді. Аснурия Абдулла, Александр Янсен, МТРК.
Барамыш немістің штруделі армяндық және беларустық көкөні салаты. Атай берсең тағам түрі жетерлік. Петропавл жоғары құрлыс экономикалық колледжінде шекарасыз асуй атты шеберлік сағаты өтіп жатыр. Болашақ технологтар бір сағаттың ішінде дәмі тіл үйретін тағам әзірлеу керек. Студенттер пысық. Сүйікті тағамдарын берілген уақыт ішінде пісіріп үлгерді. Дәмін арнайы шақырылған меймандар бағалайды. Современная казахстанская кухня включает в себя не только традиционные. Бүгінгі дастархан көзін жауын алады. Ұлтымыздың тағамымен қатар өзге халықтардың әс-мәзірімен танысуға болатын керемет мүмкіндік. Меймандар көпшілік біле бермейтін тағам түрлерінің жасалу жолдарымен танысады. Колледжде техник-технолог мамандығын меңгеріп жатқан 3-ші курс студенттері бір сағаттың ішінде бірнеше ас әзірлеп, ептіліктермен көзге түсті. Елизавета Яминская орыс ұлтының бұқтырылған ет тағамын сәндеп салып, үстел басына қойды. Әбден машықтанып алған бұрымды 35-ақ минут уақытын жұмсаған. В принципе, блюдо не сложное. Жалпы бүгінгі тағамдарын дайындалу барысы өте жеңіл. Көп уақытты талап етпейді. Ас әзірлеу барысында түрлі көкөніс пен сиыр етін пайдаландық. Біздің жас аспаз ретінде берген ақыл кеңесіміз біреудің кәдесіне жарайды деген сенімдемін. Шеберлік сағаты облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының мұрындық болуымен ұйымдастырылды. Шекарасыз ас үй деп аталуында терең мағына жатыр. Елімізде 130-дан астам ұлт өкілі бар. Татулығы жарасқан халқымыз әрқайсысының мерекесінде өз тағамдарымен ғана шектеліп қалмай, өзге ұлттың да дәтті дәмдісін әзірлейді. Бұл сыйластықтың нышаны. Гүлден Сембаева, Ақжүніс Мұқатай, Вадим Ударисов, МТРК. Татар, неміз, тәжік, Әзірбайжан. Бүгін облыстық тарихи өлкетану музейінде аталып өткен ұлттардың салт-дәстүрлері мен ойындары паш етілді. Қызметкерлер қонақ жайлық танытып, оқушыларды кіреберістен қазақтың дәстүрі шашумен қарсы алды. Кейін ортаға орыс халқының наны каравай шығарылды. Айта кеткен жөн, бұл нанды орыс халқы 2 жас үйленгенде ауыз тигізеді екен. Сонымен қатар балалармен ручеек ойыны да ойнатылды. 1 мамырға арналған мерекеде мен Тәжікстан Республикасының бейнелейтін болам. Балалармен хозяйшка деген ойынды ойнап, оларға Сюзанне қолдан жасалған бұйым туралы хабар беремін. Бір орындықтың үстіне қуыршақ, екінші орындықтың үстіне сыпырғыш, үшінші орындыққа кесе мен қасық қойылады. Әртүрлі музыка ойнағаннан кейін, мысалы, ас пісіру үшін дастархан әні қосылып, балалар кесені көтеріп, тамақ әзірлеп атқандай инсталляция жасайды. Кейін егерде әлде-әлде музыкасы ойнаса, балалар үшінші орындыққа келіп, қуыршақты көтеріп, баланы жұбатады. Әрбір шыққан адам бір-бір ойыннан өткізеді. Өйткені бүкілі шара бір сағат ішінде өткізіледі. Әр ұлттың киімдері көздің жауын алады, салт-дәстүрлері де ерекше. Бүгінгі шараға Дарын мектеп лицейінің оқушылары татар халқының қазанды ұратты ойынын ойнады. Олар көздерін байлап, қолдарына таяқ ұстайды. Достарының нұсқауымен қазанды қайда тұрғанын анықтап, оны дәлдеп ұру қажет. Осы қарқынмен барлығы ұлттық ойынды кезек-кезекпен ойнап шықты. Мне нравится, потому что маған татар халқының ойыны ұнады. Киімдері де әдемі. Бәріміз белсене қатысып жатырмыз. Бәрінің көңілі көтеріңкі. Ойындар қызықты, әрі көңілімнен шықты. Облыстық тарихи өлкетану музейіне келесі шақырылатын меймандар 1-ші гимназияның оқушылары. Олар да өзге ұлттың салт-дәстүрі мен ойынын тамашалайды. Гүлден Сембаева, Александр Янсен, МТРК. Спасибо тебе за участие, поздравляю тебя. Также тебе дарим право дорожного движения. Полицейлер қаламыздың жас суретшілерін марапаттауда. Бұл балалар жақында бейінді департамент ұйымдастырған менің қаламдағы жол қозғалысы қауіпсіздігі сурет байқауының қатысушылары. Дәлірек айтсақ, жеңімпаздары мен жүлдегерлері. Сайыс ережесіне сәйкес 9-14 жас аралығындағы балалар қағаз бетіне жол қозғалысы ережелерін бейнелеуі керек. Берілген тапсырманы жоғары деңгейде орындаған балаларға грамоталар мен естелік сыйлықтар табыс етілді. Балалардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларының алдын алуға бағытталған шарада 10 жастағы Айлана Таңатар 1-ші орын жеңіп алды. Осы суретте мен адамдардың қауіпсіздігі туралы айтқым келді. Мысалы, қызыл түске адам тұру керек, ал жасыл түске жүру керек. Мысалы,
сары түске ол дайындалып жүру керек. Әр адам өз жол қауіпсіздігін сақтап жүру керек. Мысалы сақтамаса, ол оның денсаулығына зиян болуы мүмкін. Петропавлдықтар үшін беларустық аяқ киімдердің жәрменкесі қайта ашылды. Қала тұрғындарының назарына көктемен жазға арналған тауарлардың мол ассортименті ұсынылған. Сапалы аяқ киім іздеген жандар үшін жәрменке сәуірдің 30-на дейін жалғасады. На всю зимнюю обувь сейчас идет скидка минус 30%. Жәрменкеде қысқа аяқ киімдер де бар. Оларға 30% жеңілдік қарастырылған. Тауарлардың бағасы 10 000-нан басталады. Олардың барлығы былғарыдан, қой терісінен тігілген. Өнімдеріміз көптің көңілінен шығып жатыр. Бұл жолы көпшілік назарына 500 аяқ киім қойылған. Оның 200-ге жуығы жазға. Тауардың басым бөлігі ортопедиялық. Жалпы беларустық аяқ киімдер зейнеткерлер арасында сұранысқа ие. Также проходит ярмарка владимирских пуховиков, курток и дубленок. Жәрменкеде сырт киімдер де бар. Өлшімдері 40-70-ге дейін. Бағалары қол жетімді. Осы ретте айта кетейін, қысқа тондарға 50% жеңілдік қарастырылған. Жәрменке Жамбыл Жабаев көшесі 82А мекен жайында, дәлірек айтсақ, теннис орталығында қанат жайған. Тұрғындар таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін өздеріне ұнаған өнімді сатып ала алады. Айта кетсек, бұған дейін Қостанайда болған саудагерлер Петропавлдан кейін Павлодарға жол тартпақ. Гүлден Сембаева, Александр Янсен, МТРК. Биыл мамыр айында қазақстандықтар мереке мен демалыс күндерін қосалғанда 11 күн демалады. 1 мамыр дүйсенбіге түскендіктен осы аптада тұрғындар сенбі жексенбімен бірге санағанда 3 күн тынығады. Ал отан қорғаушылар күні жексенбімен тұспа түс келіп отыр. Сол себепті ол дүйсенбіге ауыстырылады. Яғни ағайын мамырдың 6 мен 9 аралығында жұмысқа бармайды.